Қайырлы күн достар. Бүгінгі сабақта біз YouTube туралы айтатын боламыз. YouTube'да біз жалпы поискке жазып, керек видеомызды тауып алып қарап жүрміз, иә. Сол арқылы барлығы табыс тауып жатыр. Мысалы, біздің Қазақстанға 1-2-3 жылдың көлемінде курс шығарып, табыс табуға болады деп айтып жатқандарына, иә. Соны мен практикалық тұрғыда қолданып көрдім. Міне, мысалы, мына менің анамның каналы. Анамның каналын мен эксперт ретінде ары қарай YouTube'ға салып жүргізіп жатырмын. Анам видео салады, мен ары қарай монтаждап, солай жарыққа шығарып отырамын. Мына жерде $326 28 күнде түскен доход. Mesela последний 28 дней деп көрсетіп тұр, жоғарыда көріп тұрсыздар. Осылай табыс табуға болады. 1 декабрь мен 30 декабрь деп астында аналитикасы көрініп тұр, иә. Осылай табуға болады. Және де $326 теңгемен есептеп көрейік. Мысалы, $326 көбейту 465 пен есептей берейін, иә. 151.590 теңге. Айына 150.000 теңге қосымша табыс тауып отыр. Сіздер де осылай табыс табуларыңызға болады. Енді тағы да бір рет түсіндіріп өтейін. Мысалы, міне кіріп, жоғарғы жағында последний дегенді 90 күнге қояйық, иә. 90 күнде біз $751 тапқанбыз. Енді біз оны калькуляторға салып есептеп көрейік. $751 көбейту 465. 349.215 теңге тапқанбыз 90 күннің ішінде. Сіздерге дәлел болу үшін мен нақты числосымен көрсетейін. 1 және 28 декабрь күні 2022 жыл деп көрсетіп тұр, міне. $326. Осылай түседі. Бұл YouTube-тың артықшылығы, мысалы, сіз қыдырып жүрсеңіз де, басқа жерде жүрсеңіз де, видео салып қойсаңыз, просмотр үшін ақша төленіп отырады. Ал Instagram, TikTok, ВКонтакте, тағы да басқа желілер болатын болса, бұлай ешқандай ақша төлемейді сіз видео салғаныңыз үшін. Және сіздің видеоңызды Қазақстан ғана емес, бүкіл ел қарауы мүмкін. Сол үшін сізге ақша төленеді. Және активность өте жоғары.